Үлкен қонақтар келіп отыр. Домбыра каналы, бір бұлақ атты канал. Ертең осы халыққа қалдырған мұралары көп. Ілияс Жансүгіров ағамыз айтып кеткен екен. Домбыраны суреттегенде, домбыра сенде мен бар ма деп. Сон мені жоқ, домбырамыз үні бар. Сон қай ғасырдан болсын, халқымыздың мұңын, зарын бірге жеткізіп, жақсылығы мен қуанышын бөлісіп келе жатқан бұл домбырамыз, қасиетті домбыра. Қасиетті домбырамыздың үні ешқашан өшпесін. Біз мен ертеректе бір жазған домбыра деген өлеңім бартын. Бабалар тағдырының сыйы қалған, домбырам төгіліп бер күйің арман, ел сазын, жусан сазын, тоқсан тарау, толтырып шанағына құйып алған, саусақтар жөнелгенде перне десіп, көне жүр көнермандар күйдім десіп, көсілер көз алдымда қайрандадам. Төсінен ұздық-создық керуен көшіп, әр перне бір тағдырдың бастауыма, мұнырғақ жаушы болып шаптауылға, қалың ел қабақ ашпай күту деді, кезікпей жетермекен тосқауылға. Мұнырғақ қайғысыма қазан аттың, жүректі бара жатыр мазанап мұң, жоғалды алыбұртқан сағынышы, еріксіз елден кеткен азаматтың. Мұнырғақ қара бұлтқа тұншығады, кімдердің жылағаны, сыңсығаны, өткеннің құлақтағы сыңарыма ызыңдап құлағымда жүрсін әлі. Мұнырғақ қыз жүрегі мөлдір неткен, мұнырғақ қыз жүрегі дірдір еткен, мұнырғақ әлде көкпар әлде бәйгі атойлап сарқаны дүрілдеткен.